Сәлем достар, ағылшынша сөздер жаттау сабақтар желісін бастаймын. Бүгін біз сандар мен апта күндермен танысатын боламыз. Дәл осы тапсырмаға сәйкес 0-ден 10-ға дейін аудиомен бірге санап шығыңыз. Басты нәрсе даусыңызды шығарып, аудиоға сәйкес өзіңіздің произношениеңізді дұрыстап, анық айтып отырыңыз, жарайды ма? 0 1, 2 3, 4 5, 6 7, 8 9, 10 Word stress дегеніміз бұл екпіннің қай буынға түсетінін бізге нақтылап көрсеткен, яғни бірінші буынға. Мысалы, 0, 0 және 7, 7. Ал енді апта күндермен таныс болайық, яғни дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі деген сияқты, я? Қазір мен аудионы қосамын, дәл солай бірінші тапсырмадағыдай аудиомен бірге қатар дауыстап оқып отырыңыз. Тапсырмада барлығы өз ретімен жасалған, яғни дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі, бейсенбі, жұма, сенбі, жексенбі. Monday, Tuesday Wednesday, Thursday Friday, Saturday Sunday. Назар аударатын дүние, апта күндерін жазған кезде біз оны үнемі бас әріппен жазатын боламыз, яғни кішкентай әріппен жазбайсыздар, тек қана бас әріппен бастайсыздар. Апта күндерін жаттағанша аудионы қайта тыңдаңыз, жарайды ма? Ал біз сандарды ары қарай жалғастыратын боламыз. Ал енді 11-ден 100-ге дейін санап үйренеміз. Бірінші тапсырмада 11-ден 20-ға дейін аудиомен бірге қайталап отырыңыз. 11 12, 13 14, 15 16, 17 18, 19 20. Ал енді 21-ден 100-ге дейін санап үйренетін боламыз. Қараңыздар, бұл жақта назар аударатын дүние 21, 21, 22, 22, 23, дәл солай 23 болып өзгере береді, я? Сонымен қатар біз сіздермен сол үшін қазір 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 деген барлық сандарды айтып үйренетін боламыз. Міндетті түрде аудиомен бірге қайталаңыз. 21 22, 30 33, 40 44, 50 55, 60 66, 70 77, 80 88, 90 99, 100
Назар аударатын дүние word stress, яғни екпіннің дұрыс буынға түсуі. 30, 40 деп айтқан кезде екпін бізде бірінші буынға түседі. Мысалы, 30, 40. Ал 13, 14 деп айтатын болсақ, онда екінші буынға түседі. 13, 14. Ал енді бізде видео тренажер болады, яғни экранға шыққан сөздердің барлығын жауабы шықпай тұрып айтуға тырысыңыз. Кеттік. Ал енді комментарий бөліміне жұма, 95, дүйсенбі, 78, 96 деген сөздерді ағылшын тілінде жазып шығыңыз. Ал видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, міндетті түрде каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған миссис Мадина. Goodbye!